Assalomu alaykum, barchangizga arnaga xo'sh keldingiz. Әлем газетінің хабарлауынша, полиция құжаттарын неміс академигі Адриан Зенске өз аты-жөнін жаздырған хакер берген. Бұл құжаттарды Қытайдан тыс 14 халықаралық бақ растады. 2019 жылдан бері Адриан Зенске және бірқатар үкіметтік емес ұйымдар осы полиция құжаттарын жария етті. Бұл Бейжіңнің Шинжаңдағы мұсылман халқын басып жаншу әрекеттерінің әшкерелеуіне шешуші жаңа жарық әкелді. Құжаттар қамауға алынған 20 мыңнан астам ұйғырдың аты-жөнін, 452 тіркелу кітапшасы, көптеген нұсқауларды, қысқаша мәлімдемелер және полиция жұмысының есептерін қамтитын мыңдаған компьютерлік файлдарды қамтиды. Олар Қашқар аймақтағы Көнешағар аудандық қоғамдық қауіпсіздік мекемесі мен Летекес аудандық қоғамдық қауіпсіздік мекемесінің компьютерлерінен шыққан. Кәсіптік оқыту деп аталатын мектеп шын мәнінде қарулы күштер және мәжбүрлеуші топтар екенін сипаттады. Адриан Зенстің айтуынша, Қашқар аймағы Көнешағар ауданының қоғам қауіпсіздік мекемесінің ішкі мұрағатында ауданындағы 286 мың тұрғынның жеке мәліметтері бар. 2018 жылы мұсылман ашылық ересектердің 12,1%-дан 12,5% қайта тәрбиелеудің, ұстаудың немесе түрменің қандай да бір түрін бастан өткізгенін көрсетті. Ол кезде Көнешағар ауданындағы жаңа кәсіптік оқыту орталығында 8 мың адам болған және тіркеу кітапшасында олардың барлығының жеке деректері жазылған. Мұндай көп адам ұсталғаны тіпті сталиндік дәуірдегіден де көп. Сонымен қатар бұл ақпарат алғаш рет 3 пен 94 жас аралығындағы ұйғырлардың тіркелген 5 мыңға жуық фотосуреттерін жариялады. Олардың көпшілігі диқан және суреттері 2018 жылдың қаңтар мен шілде аралығында түсірілген. Бұл суреттер Көнешағар ауданының полиция бөлімінде немесе Көнешағар қайта тәрбиелеу орталығында түсірілген. Оның ішінде 2884 фотосуреттегі адамдардың кім екені нақты анықталды. Ең кішісі 15 жаста, ең үлкен 73 жаста. Бұл адамдарда бүгінде еркіндік бар ма екені белгісіз болғандықтан оларды қорғау мақсатында олардың жеке басын жарияламауды және фотосуреттерін бұлдыратып шығаруды жөн көрді. Көрермен, арнаға тіркеліңіздер, лайк басыңыздар, бөлісіңіздер. Сіздердің тіркеліп лайк басып бөліскендеріңіз біз үшін үлкен қолдау. Келесі кездескенше күн жақсы болғай, сау саламат болыңыздар.